Елімізде 6400 азамат банкрот деп танылды. 6 ай бойы жасалған сараптама нәтижесінде борышкерлердің 9 миллиард теңгеге жуық қарызы өтелген. Бірақ азаматтар қарызды қайтару міндетінен құтылғанмен бұл несиелік рақымшылық емес. Себебі банкрот болған адам алдағы 5 жыл аралығында қаржы мекемелерінің қызметіне мүлдем жүгіне алмайды. Десе де бұл міндеттемелерге өзгеріс енуі мүмкін. Әріптесім Алтынбек Амит баяндайды. Күні бүгінге дейін 70 мыңға жуық тұрғын банкрот болғысы келіп арыз жазған, бірақ олардың 9%-ның ғана өтініші қанағаттандырылды. Негізгі себептері жеке басында мүліктің болуы, борышкердің қарыз сомасы мен төлем мерзіміндегі сәйкессіздік және кредитер мен борышты дұрыс реттемеу дейді жауапты ведомство өкілдері. Көп азаматтар өзінің қарыз сомаларын толыққанды білмейді немесе дұрыс көрсетпейді арыздарды. Мысалы, Атырау қаласының тұрғыны өзінде 8 миллиард деген қарыз бар деп арызында көрсеткен болатын, бірақ біз барлық қаржылық ұйымдардан мәлімет жинағанда нақты қарызы 1 миллион 380 мың теңгені құрады. Сондықтан осы деректердің мынандай қайшылығын болдырмау үшін біз болашақта арыз бергенде деректерді мемлекеттік кредиттік бюродан жинай аламыз. Жалпы қарызды қайтару міндетінен арылғандардың ең егде жастағысы 79-да, ол Қызылорда облысында тұрады. Ал ең жасы 20 жасар алматылық азамат. Сондай ақ банкрот болғандардың көбі ер адамдар. Олардың 645-і әлеуметтік төлем алушылар, ал 3500 борышкер 5 жылдан аса уақыт бойы қаржы ұйымдарының алдындағы қарызын өтемеген. Жеке тұлғалардың банкроттығы бүгін үкімет отырысында да талқыланды. Қаржы министрі Ерұлан Шамаубаев жекелеген борышкерлер кейбір заңнамалық кедергі салдарынан банкроттық рәсімді кеңінен қолдана алмай отырғанын айтады. Салдарынан арызданушылардың көбінің өтініші кері қайтарылған. Сондықтан ол заңға тиісті өзгерістер енгізу керегін ұсынды. Біріншіден, соттан тыс банкроттыққа жататын қаржы ұйымдарының тізбесін кеңейту. Екіншіден, азаматтарды соттан тыс банкроттық рәсімін қолдану туралы өтінішке қосымша құжаттар беруден босату. Және үшінші, төлем қабілеттігін қалпына келтіру жоспары бекітілгеннен кейін борышкердің шетелге шығуына тиімді алып тастау. Қазіргі таңда бұл нормалар депутаттармен және тиісті мемлекеттік органдармен қосымша пысықталуда. Айта кетейік, сот арқылы банкроттық және төлем қабілеттігін қалпына келтіру рәсімін қолдану үшін соттарға 1200-ге жуық азамат жүгінген. Олардың нақты қаншасы қанағаттандырылып немесе кері қайтқаны туралы әзірге ақпарат жоқ. Алтынбек Әмит, Қожабек Аханов, Жібек жолы.